Үйге осылай кіреміз. Өте керемет дизайндар салған. Қазақи нақышта. Осындай оң жағында лестница бізді күтіп алады. Осындай әдемі жарық шамдарымен кіреберісте осындай айна болады. 220 квадрат, 225 квадрат қой былай айтқанда. Сол жағында бізде осындай әдемі кухня болады. Қараңыздар, өте үлкен қонақ күткенге таптырмайтын үй ғой. Енді біз қазақ болғаннан кейін бізге әрине қонақтар көп келеді. Бізде астыңғы қабатта получается 2 бөлме болады. Бір санузел гостевой. Мынандай үлкен зал, жаңа айтып отырмын ғой, қонақ күтесіздер деп. Сол кезде хоть үйде жасай берсеңіздер де болады ғой тойды. Міне кеңіңіз осындай витпен өте кең жасалған. Қарап мән беріңіздер. Мына жақта астыңғы қабаттың жатын бөлмесі спальня. Осындай спальня гарнитурмен жабдықталған. Өте әдемі. Міне кеңіз. Енді біз гостевой санузел. Гостевой санузел. Сол жағында өзінің душымен. Міне кеңіз. Мынау астын тағы да бір жабдықтармен пайдалансаңыздар болады, как склад. Екінші қабатқа көтерілеміз. Осындай әдемі ағаштармен жасалған. Мына жақта холл болады бізде екінші этажда. Бұның бір жақсы жері, сіздер мысалы ертең достарыңызбен келесіздер, осы жерге үлкен телевизорда PlayStation ойнасаңыздар да, кино көрсеңіздер де мынандай осындай холл болады. Өте керемет шешім деп ойлаймын өзім. Мына жақта бізде 3 бөлме. Сол жағында мастер спальня болады. Бізде осындай үлкен спальня әрине. Осындай шкафтарымен. Бұның бір ерекшелігі. Бұның өзінің санузелі бар. Алысқа барудың қажеті жоқ. Міне кеңіз осындай керемет дизайнда. Қап-қара Black Edition. Байқасаңыздар, шкафтар өте көп. Өйткені енді әйел адамдар білесіздер, зат жинаған жақсы көреді деген сияқты ғой. Мына жақта екінші бөлме болады. Мына жақта үшінші бөлме. Біреуін детский қып жасап қойсаңыздар, өте жақсы болады, негізі мен ойымша. Бір детский, үстінде 2 спальня, еще холлы бар. Мына жақта енді гостевой санузел жасап қойсаңыздар болады, мынау. Или гардеробный жасасаңыздар да, оны өздеріңіз көресіздер. Осындай үй жалпы айтқанда барлық сұрақтар бойынша хабарласыңыздар. Бұл Алматы қаласында орналасқан осындай жер үй. Городской суетадан жалықсаңыздар, осындай үйге көшіп алсаңыздар, өте керемет отбасымен бақытты баянды өмір сүресіздер.